всех сейчас только одна мысль, одно стремление – водрузить знамя победы над Рейхстагом. Водрузить знамя победы над Рейхстагом! Күн атқандай батысынан жылу менен жарығы жоқ бұлтты түн, жаңбыр емес қорғасынан оқ атқылап құмалақта кіп кішкене. Қанша пенде жан қиды, қанша батыр бақи болды, көре алмай қайта үйді. Бірі кетті мәңгі үнсіз, бірі жатты бақырып, кекілді ме, кекілсіз бе, бозда қалды қайғырып. Шекарасы одақтың жау фашистпен алысып, ер жүректер ұлдарың кеудеменен оқ қайтарып. Күн тығылып ұясына түн қаптады тыңшылық, ақырын қадам жаукені үрей баса ұмтылдық. Жиып көзбен мәлімет жету келгі дәрімет, бұл ақпарат жеңіс үшін септігі тері маңызды. Тапсырмада 15 жігіт әрқайсысы түсінеді, шалыс басқан бір қадам бүкіл топқа қауіптелді. Соқты жүрек бұрын соңды болмайтұғын тездікпенен, неміс сарбаз күзеттегі байқағанда жау жүргенін сөйлеткізбей тез арада оны өлтіріп үлгердік. Асып қайта штабқа бүкіліміз сау келдік, қару жарақ жанармай қоймаларын картадан белгіледік, құрту үшін бір соққымен тосқауылдан, тосқауылдан. Ұшқан ұшақ бастап беріп төбемізден бұл қырғынды, түтін қорлы қара қоюдың қыл емес бұлт құрыды. Танк құрылды алға беттеп бір тізіммен жау құрамын әлсіретті, әлсін әлсін ал Катюша быт қалды. Қыл көпірден жоқ айырма әрбір мезет метке айналу қайнауы майданның жеткен шегі, жеткен шегін баса көкте басып кірдік немістердің ұялы кенін. Рейхстаг осы жаудың бір жұтқында ақыр демі, көктемнің көкек айы соңғы күні сәуле сепкен серпілісті сертің барда оларды қырып өтем. Шегінгенге жеңіс қайда, Гриша? Гранат тастап қасты жасқа алмастырмай, ойланбастан жойып таста. Жаяу әскер қала кезген, түк қалмастан қирап қалған немістерің бірте бірте берілдік деп мойынсұнған. Бірең сараң арасында берілмеген оқ жаудырды, кідірдік тығылған мекенін анық біліп, зеңбірекке нысаналы ғимаратты көрсеткеннен атып жатты жауым, жауыз ғайып болды бұрқ еткеннен. Қағазға қара оралған комбат Давыдов бұйрығы затты алып 7 сағат жер бауырлап, Гришамен ақырын ілгері беттеп, жүрек қағыс дулын еткен Рейхстагтың бас ғимарат мекенін баса жеткен, жылдарменен жан желінген, баршамыз тосып күткен жеңіс атты ту тігілген. Знамя победы над Рейхстагом водружено. Приказ товарища Сталина выполнен.